кейбір көзілдіріктер жағыннан көруге мүмкіндік береді. Кейбірі алыстан. Хоя Люкс заманауи көзілдірікті линзаларымен сіз алыстан да, жақыннан да тамаша көретін боласыз. Хоя Люкс кез келген қашықтықты бір көзілдірікте бірдей көру мүмкіндігі. Оптика салоны 8-ші шағын аудан Ағайынды Жұбановтар 290А. Ассаламу алейкум, эфирде тәуліптің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Ақтөбеде жел генераторларын өндіретін зауыт салынады. Инвестициялық жоба өңір басшысы Бердібек Сапарбаев пен United Energies Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Михаил Паулс қол қойған меморандум аясында жүзеге аспақ. Меморандумға Экспо 2017 халықаралық көрмесі шеңберінде Астанада өтіп жатқан Ақтөбе күндері кезінде қол қойылды. Бұл шараға еліміздің сыртқы істер министрі бастаған дипломатиялық корпусы мен инвестициялық және даму министрлігінің өкілдері қатысты. Жаңа кәсіпорын өңіріміздің индустриалды аймағында бой көтермек, жалпы құны 84 миллион евро. Жоба аясында 500 жұмыс орны ашылмақ, ұлттық компаниялар мен шетелдік ұйым өкілдері салтанатты рәсім барысында облыстың инвестициялық мүмкіндіктерімен танысты. Будет строиться завод по производству сборки и производству ветра. Жел генераторларын және оған қажетті жабдықтар шығаратын зауыт саламыз. Біздің мақсатымыз генераторларды құрастыру ісінде 2020 жылға дейін жергілікті өнімдерді пайдалану көлемін 90%-ға жеткізу. Біз бір жыл бойы Қазақстан нарығында осы саланы зерттеп көрдік. Зауыт салу үшін Ақтөбені таңдаған себебіміз біз сенім артуға болатындай мықты серіктестікті танып отырмыз. Жылдың соңына дейін 20 миллион евроны игеру жоспарланып отыр. Технология Испанияға тиесілі, ал инвестиция Германиядан. Зауыт құрылысы 3 жылға созылмақ, оның қуаттылығы жылына 250 мегабайт болады. Мамандардың пікірінше, мұндай жел генераторы зауыты әзірге бұрынғы кеңестер одағы құрамындағы елдердің ешқайсында жоқ. Жанар Датқызы, Тәулік. Қаладағы 22 су бұрқақтың төртеуі жөндеуді қажет етіп тұр. Бірінде сымдары тосса, енді бірінде бұрқақ табағы ескірген. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі су бұрқақтарды жөндеуге тендер жариялады. Жеңген компания бірден іске кіріседі. Әбілқайыр хан мен Әлия Молдағұлова даңғылдарының қиылысындағы су бұрқақтың табаны құрғап, көптен бері жұмыс істемей тұр. Бұрынғы шалқыма дәмханасының жанында тұрған соң солай аталып кеткен су бұрқақтың сорғысы істен шыққан. Биыл жөнделуі тиіс фондандар тізіміне алынды. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімдегілер көктемде жарияланған мемлекеттік сатып алу байқауы кезінде кейбірінің құжаттары өтпей қалғанын айтады. Сол себепті жөндеу кешігіп жатыр. Су насостарына байланысты шалқыма істемей тұр. Оған да біз конкурс жарылып, қазір сол насостар алғызайып деп атырмыз. Осы 1-2 жетінің ішінде келіп қалуы мүмкін насостарын. Және де мына Сазды өзенінде тұрған тағы да 2 істемей соған насосын алғызып, қазір несі алып келу керек осы жер. Зеңбірек ескерткіші жанындағы субұрқақтың табағы тозған жарылып тұр. Пушкин атындағы саябақтағы фонтан да дәл осындай халде. Жөнделгенше қосылмайды. Абай гүлзарындағы үш музыкалық субұрқақ бүгін су шашқан жоқ. Мұнда ай сайынғы санитарлық тазалау жұмысы жүріп жатыр. КМК Строй Ақтөбе мекемесінің жұмысшылары бұрқақтың іші сыртын жуып тазалайды. Музыкалық субұрқақтың құрал саймандары қымбат, күтіп ұстау керек. Санитарлық тазалау айына бір рет болады, осылай полностью жылтыратып шығамыз. Жет сайын бірлет өшім просто тазалап шығамыз оны. Сол хлор ештеңе құймаймыз, просто асып шығамыз таптаза. Жаңа адамдардың несіне, чтоб таптаза болып тұрсын, болото сияқты көрінбесін деген. Қазір 18 субұрқақ қалаға көрік беріп тұр. Абай, Махаббат гүлзарларындағы орталық саябақ пен Нұрғасыр мешіті алаңындағы субұрқақтарға халық әсіресе кеште көп келеді. Жұмыс істеу уақыты біз сағат 8-ден кешкі 11-ге шейін тұрған жерлеріне байланысты. Жылда сол мерзім уақытында жұмыс істеуге кесте бекітілген.
сон түскен мезгілде, енді мына күнісі да, сон үздіксіз жұмыс істегеннен кейін, сол мына техникалық жағына байланысты насостарға шамалы демалғызу керек. Бұлай сондықтан түскен мезгілде олар технический перерывте үзіліс болады. Мамандар субұрқаққа шомылмауды сұрайды. Біріншіден фонтан ішіндегі тоққа қосылған түрлі сымдар қауіпті, екіншіден суы шомылуға жарамайды. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік. Жаз шығып, демалыс маусымы басталды. Жазғы демалыстарын әркім әрқалай өткізеді. Қайда барсаң да жазғы демалыстың қызықты болғаны дұрыс. Бұл ақтөбеліктердің пікірі. Қала тұрғындары демалыстарын қайда өткізеді? Шетелді елімізден артық көретіндер бар ма? Ал шетел аспайтындар не істейді? Тілшіміз жалғастырады. Бәріміз асыға күтетін жаз басталды. Маусым ашылып, туристік компаниялардың жұмысы қызды. Ақтөбеліктер демалыс орындарын таңдап, баратын жерлерін нақтылап қойған. Дені күнделікті күйбің тіршілікті ысырып, ыстық жаққа теңіз жағасына кетеді. Демалыстарын Түркия, Мысыр, Таиланд пен Біріккен Араб әмірліктерінде өткізетіндер үшін қазір барлық жағдай жасалған. Туристік компанияны да таңдауға үлкен мүмкіндік бар. Қалтаңда қаржың болса болғаны, таңда да бара бер. Бірақ халық не дейді? Ойымша қазір Қазақстанда көптеген курорттар ашылып жатыр. Қымбат, шетелге бару қымбат, соғат өткен. Қазақстан демалған дұрыс шығар. Тамыз айында бұйырса отпуск болады, соған Көкшетау қаласына барғым келіп тұр. Я Бурабай, Көкшетау, Алматы, Қапшағай. Қапшағай өте тамаша. Турциядан еш кем емес. Тиімді емес. Өте қымбат қазір. Вообще мой самый любимый город именно по Казахстану, где можно, наверное. Қазақстанда демалысқа ең жақсы орын деп Алматыны айтар едім. Өзіме қатты ұнайды, ал шетелде болған емеспін. Қалтам көтермейді, бірақ мүмкіндік болса Таиланд, Мысырға барғым келеді. Түркия мен Араб әмірліктерінде демалғаннан гөрі өзіміздің Бурабай, Сарағаш курорттарын таңдап демалатындар да жоқ емес. Табиғаты көрікті жерлер елде де жетерлік дейді олар. Тіпті ауылға кетіп денсаулықтарын дұрыстағылары келетіндер де бар. Жақсы жерлер бар ғой. Барауой, сөзі. Біздің өзіміз жеріміз Ақтөбенің несі де жақсы. Мына ауылға жақын не барғанда. Шетелге жоқ. Ой, жоқ. Не керек бізге? Өзіміз елімізде жақсы. Я думаю, что сейчас они все-таки внутри республики. Біз сияқты зейнеткерлер саяжайда демалу керек. Демаласың, әрі жұмыс жасайсың. Ал қазір дені Қазақстан аумағынан шықпайды деп ойлаймын. Бурабай, Сарағаш, өзен көлдердің жағасы. Ерлерге балық аулап демалуға болады ғой. Дегенмен біздің елімізде де демалатын жерлер көп. Табуға болады тек. Жиі жарнамалап халыққа хабарлап отыру керек. На рыбалке. Мен өзім балық аулап демаламын. Шетелге шығуды ойлаған да армандаған да емеспін. Ал балықты Ойыл ауданы жағында аулауға кеңес беремін. Асел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Ақтөбеде 300 адам бүйрек ауыстыру кезегінде тұр. Оларға қажетті донор тапша. Ал донор табылып, жаңа бүйрек салғандар қазір хаман есен жақындарының жанында өмір сүруде. Бүгін Ақтөбеге өмір сыйы республикалық қоғамдық бірлестігінің өкілдері келді. Олардың барлығына өзге жандардың бүйрек бауырлары салынған. Трансплантация олардың өмірлерін құтқарды. Өзгелердің ағзалары бұл жандардың өмірлерін ұзартты. Өздеріне өмір сыйлаған жандарға олар шексіз риза. Бүгін дару клиникасында Астанадан келген өмір сыйы республикалық қоғамдық бірлестігінің өкілдері ақтөбеліктермен кездесті. Жиынға өмірлік ағзаларын ауыстырған адамдар мен бүйрек ауыстыру кезегінде тұрғандар қатысты. Өмір сыйы республикалық қоғамдық бірлестігінің президенті Сандуғаш Орынбаеваның қос бүйрегі істен шыққан. 2016 жылы мәйіттік донор табылып, ағзасына жаңа бүйрек салынған. Благодаря донорам, благодаря тому, что они у нас. Бұл бірлестік 2016 жылы құрылды. Менің де екі бүйрегім істен шығып, кейін дәрігерлер жаңа бүйрек салып берді. Маған қайтыс болған адамның ағзасын салды. Қазір біз донорлардың арқасында өмір сүріп жатырмыз. Көп науқасқа донор табылмайды. Сол кезде мәйіттік донорлардың ағзалары салынады. Мен мұны қолдаймын. Қайтыс болған жандар бірнеше адамның өмірін құтқара алады ғой. Менің донорларға алғысым шексіз. Біз басымызды иеміз. Кешегі екі бүйрегін өзге жандарға салған жас жігіттің отбасына, анасына алғыс айтамын. Жаңа бүйрек салып, тіршілігін жалғастырып жатқан жандар келіп, өз оқиғаларын жиналғандарға баяндап берді. Солардың бірі Салтанат Сұңғатова. 6 жыл бойы гемодиализ аппаратына таңылған оны қиындықтан бауыры арашалап алыпты. Туған бауырым бүйрегін беріп, қазір шүкірмін. Диализ алатын бауырларымды ойласам,
олар қазір жандары қиналып өте сондай ауыр жағдайда жүр. Оларға да тездетіп сондай осындай күн нәсіп етсе екен деймін. Ешқашан ауырмаса екен деймін. Ал атыраулық Ренат Сәбиев табылған донордан екі рет айырылып қалған. Атырауда тұратын 27 жастағы жігітке ақтөбелік дәрігерлер сәйкес келетін донорлардың табылғандығын айтып хабар берген. Алайда ол жолдың қашықтығынан келіп үлгермеген. 2013 жылдан бері әлі құрылғыға тәуелді. Қазір Ренат Ақтөбеде жартайға ем алуға келген. 2013-тен осы жаққа Ақтөбеге келдім. Осы жақтан диализ алып, сол тұрып мәйіттік неге соң тұрып енді жағдайыма байланысты қайтып Атырауға бардым. Енді алда осы жылы врач телефон соғып пересадкаға кел деп оны Атыраудан келіп үлгере алмадым. Соң енді қалғарды енді ойланып жүрмін, осы жаққа келемін ба деп. Осы жақтан енді мәйіттік не ол табылып жатса осы жаққа аламын ба деп. Қазір Ақтөбеде 300 адам жаңа бүйрек күтіп жатыр. Тағы 60 адам бауыр алмастыру кезегінде тұр. Өмір сыйы республикалық қоғамдық бірлестігінің өкілдері донорлар санының артқанын қалайды. Асел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бүгін қала әкімі журналистерді құттықтады. Байланыс және ақпарат қызметкерлері күні мерекесіне орай жергілікті және республикалық бақ өкілдерін жинап, оларға ізгі тілектерін арнады. Алғысқа ие болғандардың арасында тілшілер, бейнеоператорлар, техникалық мамандармен қатар баспасөз хатшылары да бар. Телевидениені операторсыз елестету мүмкін емес. Көзге көрінбейтін мамандық иесі болса да, оператор басты рөлді атқарады. Онсыз жаңалық та эфирде жоқ. Бүгін қала әкімінің марапатына ие болғандардың арасында Рика телеарнасының операторы Сергей Калашников та бар. Өз ісін жақсы көреді. Арнайы дипломы болмағанымен 23 жыл тәжірибесі бар. Владимирович Калашников. Мы же понимаем, их всегда не видно, но среди... благодаря им мы все видим. Спасибо, спасибо. Бақ өкілдері қала әкімінің құрмет грамотысы арнайы диплом және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Рика телеарнасы жаңалықтар қызметінің операторы Сергей Калашниковпен қатар телеарнаның бас продюсері Дмитрий Шиш марапатталды. Кәсіби мерекеге орай құрметке бөленгендердің ішінде Эврика газетінің журналисі Владислав Кожухер да бар. Ал Қазақстан Ақтөбе телеарнасының жас журналисі Қонысбек Терекұлы мен Шамшырақ Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бухгалтері Гүлзада Рзина қызметтік пәтердің сертификатын алды. Журналист тек қаланың қоғамдық саяси, әлеуметтік экономикалық және мәдени өміріндегі жаңалықтарын жеткізуші ғана емес, түрлі әлеуметтік мәселелерді шешуге де атсалысады. Халықтың мұңын мұңдап, қайғысы мен қуанышын бірге бөлісіп жүрген бақ өкілдеріне қала әкімі жоғары кәсібилігі үшін алғыс айтты. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Қайсар патриоттық клубтар лигасы бүгін ақтөбелік оқушылар үшін танымдық экскурсия ұйымдастырды. Балалар Қобда ауданына сапар шекті. Жолға шық бастан бұрын жеткіншектер ұшқыштардың оқу орнында болып, ұшқыштарда тамашалады. Алға мөрті Қобда аудандарынан келген 70 бала бүгін Талғат Бегелденов атындағы әуе қорғанысы күштері әскери институтының ашық аспан астындағы музейінде қонақ болды. Әскери ұшақтарға мініп, қасында суретке түсті. Шарамыз енді балалардың, девиант емес ұлтты балалардың бос уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында, әскери патриоттық тәрбие беру мақсатында осындай шара ұйымдастырып, біз енді әрі қарай өзіміздің жаңағы экскурсия дейміз ғой, саяхатымызды Қобда ауданына қарай жалғастырамыз. Түсте оқушылар автобуспен Қобда ауданына сапарлап кетті. Олар Әлия ауылына соғып, Әлия әскери патриоттық орталығына аралайды. Кейін Қобыланды батырдың кесенесіне жол тартады. Маған тарихи жерлерді аралаған қызық. Өйткені біздің баяғы тарихымызды білген қызық. Алдыңғы жылы неге бардық? Бештамаққа бардық, Есет батырдың басына. Сонда музейлерге барып, сол араладық ішін.
қоғамдық бірлестіктің жетекшісі Нұрғиса Құлтаев балаларға патриоттық тәрбие беретін мұндай саяхатты жиі ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Осымен Тәуліктің түнгі жаңалықтары тәмәм. Аман сау болыңыздар.